Екібастұзда қазақстандықтар үшін маңызды мерекеде 108 екібастұздық баспаналы болды. Алғашқы болып қоныс иелерін Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Сқақов құттықтады. Кілттерді табыстау рәсімінде облыс басшысы екібастұз тұрғындарын ұлттық мереке республика күнімен құттықтап, Кеншілер қаласының үнемі жақсарып келе жатқандығын атап өтті. Міне, соңғы 3 жылда 16 көпқабатты үй Екібастұз қаласында бой көтеріп жатыр. Соның ішінде 1260 отбасы баспаналы болып жатыр. Әрине, осы үлкен-үлкен істің жалғасы болады деп мен сенімдемін. Нұрлы жер бағдарламасы аясында 21-ші шағын ауданда бой көтерген жаңа 9 қабатты ғимараттың құрылысын мердігер Гидропром серіктестігі жүргізген. Айшықты мереке күні ұзақ жылдар бойы кезекте тұрған аз қамтылған толық емес отбасыларға, жетім балаларға және әлеуметтік осал санаттағы басқа да азаматтарға жаңа пәтерлердің кілттері салтанатты түрде табысталды. Екі бөлмелі пәтер кілтін алған Қадиша Келдібаева бұл қуанышты 10 жыл күтіпті. Пәтер кезегінде жолдасы мүгедектігі бойынша тіркелген. Менің жолдасым бірінші топтағы мүгедектігі бар Азамат Жұмағұл Нұрыштың жұбайымын мен. Бізге осы жаңа үйден екі бөлмелі пәтер беріп отыр. Біз кезекте көп жыл тұрдық. Міне бүгін қуаныштымыз осы пәтердің кілті қолымызға тигенде. Жолдасым денсаулығына байланысты бүгін бұл қызықты сәтті неге келе алмады. Көп рахмет осы үйді салған құрылысшыларға. Бізге үйлі кезегіміз жетіп, көп жылтырған кезегіміз жетіп, берілген басшыларымызға рахмет. Көп балалы Айдана Мухамедианова да қоныс тойын тойлады. 4 баланың анасы кезекте 2,5 жыл тұрған. Осы күні тек 3 бөлмелі пәтердің кілтін ғана емес, сондай-ақ облыс әкімінің қолынан тұрмыстық техника сатып алуға сертификат алды. Қоныстарыңыз құтты болсын. Рахмет. Бізден рахмет. Тұрмыстық техника сол балалар өсіп өніп, сіздерді қуанта берсін. Үлкен рахмет. Міне осындай бүгін қуанышқа кенеліп отырмыз. 2,5 жыл бойы міне кезекте тұрып, осындай аз уақыттың ішінде мына 3 бөлмелі пәтерге ие болып отырмыз. Үлкен қуаныш біз үшін, отбасымыз үшін үлкен қуаныш. Алғысымыз шексіз. Екібастұзға келген сапары барысында облыс басшысы қайта қалпына келтіріліп, ұлттық мереке қарсаңында қолданысқа берілген 260 орындық жаңа балабақшаға да ат басын тіреді. 15 жыл бойы қаңырап бос тұрған ғимаратты Гидропром жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жаңартқан. Бос тұрған мешіттің кетеді. Жоқ, бәрі күлталқаны шығарылды. Кімнің меншігінде болды ғимарат? Қала. Жақсы. Жаңа тәрбие мекемесінің іші толығымен жаңартылып, заманауи құрал жабдықтар мен жиһаздармен қамтылған. 2 қабатты ғимаратта 12 жатын бөлме, медициналық және азық-түлік блоктары, кір жуу бөлмесі, музыкалық зал, психолог, логопед кабинеттері мен бассейн бар. Жобаға 840 миллион қаражат кетті. Балабақшаның негізгі жұмыс бағыты балалардың интеллектуалдық құзыреттілігін дамыту бағытында жоспарлап отырмыз. Ол жаңағы мақсатымызды іске асыру үшін бізде STEM лаборатория, робототехника, мультстудия, тәжірибелік алаң жұмыс жасайтын болады. Мектепке дейінгі тәрбие беру мекемесі 2 және 5 жас аралығындағы балаларға арналған. Айта кету керек, бүгінгі таңда қаламызда барлығы 28 балабақша бар және 3 пен 6 жас аралығындағы балақайлардың 100% балабақшалармен толығымен қамтылған. Ішіде, сыртыда, абаттандыру жағында толығымен барлығы жақсы жасалған. Енді тек қана балаларға болу керек. Сіздер енді барлығын осыны ұйымдастырып, ертең ата-аналарының көңілінен шығатын сондай керемет қуанышты оқиға болады деп мен үміттенемін. Ұлттық мереке қарсаңында пайдалануға берілген тағы бір нысанның бірі Hyundai Екібастұз автосалоны. Енді Павлодар облысының көлік нарығы біздің қаламыздағы жаңа Hyundai автосалонының арқасында толығады. Республика деңгейінде бұл үшінші сондай автосалон. Екеуі Шымкент қаласы мен Астана қаласында, мынау үшінші автосалон Екібастұз қаласында, Павлодар облысында шоғырланған. Әрине, осы
салонын ашылуымен жаңа елуге жуық жұмыс орны ашылады. Екібастұз қаласының маңыздылығын осы оқиға көрсетеді. Сонымен қатар халықаралық және республикалық барлық осы саладағы стандартқа сай осы ашылатқан ғимарат. Салтанатты шара барысында арнайы келген қонақтарға салон ішінде экскурсия ұйымдастырылды. Айта кетейік, автосалон сатудан бастап, көліктерге қызмет көрсетуге дейін сервистің барлық түрлері бар.